Тумағанда не терем. Жеңіс, Жеңіс, Жеңісті көрмедің бе? Е, че там? Е, неғып жүрсің, подписка жасатқызса балаларға. Е, жасап жатыр ғой балам, нормально, нормально. Все, давай, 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 жасатқыз, давай, давай, давай. Е, а че сендер неғып жасамай тұрсыңдар? Жасасаңдаршы. Давай, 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 тез, тез. Ассалаумағалейкум, родной, жаса беріңдер, роднойлар. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Адай, және Алаш баласы арнасы. Бауырлар, арнаға қош келдіңіздер! Арнаға жазылып, белсенділік танытып жатқандарыңызға барлықтарыңа алғыс айтамын, бауырлар. Сосын мына Қайрат пен Жеңіс ағаларың айтқандай, арнаға жазылып қойыңыздар, бауырлар. Подписаться кнопкасын міндетті түрде басып қойыңыздар, қасына қоңыраушаны да басып қойыңыздар. Менің арнамда кәдімгі халява турнирлер көп болады, содан құр қол қалып қоймайсыздар. Сол кезде қоңыраушаны басып қойсаңыздар, Жеңіс пен Қайратты попросить, давай, давай, бауырлар, маған осындай осындай екен, арнаға жазыл деген видео шығарып беріңдер дедім. Міне, шығарып берді, бауырлар, сіздердің алдарыңызда көріп отырыңыздар. Ойнап айтамын, короче, монтаждап алдым. Ұнады ма, бауырлар? Ұнаса, лайк басып кетіңіздер, қолдап кетіңіздер. Так, бауырлар, мына бүгінгі видеода дай 5 деген мына зат шықты, событие шықты. Дәл соны айналдырып, барлығын ішін парша паршасын шығарып түсіріп алатын боламыз. Маған жалпы ұнаған стенка, лутбокс және сковородка. Барлықтарыңа да сол үш зат ұнаған шығар деп ойлаймын. Ана скейт пен ана сумка енді, ладно, енді болады, алып алуға болады. Так, бауырлар, солай. Мына сосын, бауырлар, ана астында, мына описанияда мына қазақ бауырымыз, қазақ ініміздің мына арнасы тұр екен. Сол бауырымыздың арнасына тіркеліп жіберейік, қолдан келгенше жазылып, подписаться кнопкасын басып, қолдау көрсетіп жіберейік. Біздің мына Алаш, мынау Алаш осы тобымыз бар ғой, міне, осы зат болып жатқан осы арнамыздың ұраны, Алаш арнасының ұраны: «Қазақ қазаққа қолдау көрсетпесе, бірақ оны іспен дәлелдейміз» деген сөзіміз бар. Дәл сол сөзді іспен дәлелдейік, бауырлар. Мына жерде отырып алып, аузыңмен орақ орғанша, кіріңіздер, подписаться кнопкасын басыңыздар, қазақ інілерін, қазақ бауырларын қолдап кетіңіздер, бауырлар. Ешқандай еш қиындығы да жоқ, ешқандай сізден мегабайт та, ешқандай артық ештеңе алмайды, бауырлар. Қолдан келгенше қолдаңыздар. Көре алмай, қазақтың көре алмаушылығы жаман жалпы да. Ондайды қойыңыздар, бауырлар, вообще тастаңыздар артқа. Мына жерге кіріңіз, жазылыңыз, қазақ бауырыңыз. Ертең сіздің де арнаңызда пиар жасаймын. Сол кезде ол жігіттер де сендерге бақырайып қарап отырса, сендерге обидно, бауырлар, сендерге де жазылатын болады. Сол кезде сендер жазылсаңыздар, сендерге де ответка болады. Солай, бауырлар, қолдан келгенше жазылып кетіңіздер. Так, мен бірден кәдімгі сковородканы түсіріп алған сияқтымын. Так, көп сөйлеймін деп отырып, сковородка мен скейтті түсіріп алдым. Солай, бауырлар, сол қолдан келгенше жазылыңыздар, қарындастарым, інілерім. Мына менің қара көз қарындастарым, қара домалақ інілерім де бар, барлықтарың жазылыңыздар, бауырлар. Сосын менің де арнама жазылып, қолдау көрсетіп кетіңіздер. Мен сендердің арқаларында осындай үлкен белеске жетіп жатырған сендердің арқаларыңызда, бауырлар. Сендер болмасаңдар, мен ешкім емеспін. Осыны мен вообще кәдімгі ұмытпаймын өмір бақи, осы зат менің есімде. Солай, бауырлар. Мына АК менде бар, мына МК маған қажеті жоқ. Мынау не зат вообще, висатар ма, не зат? Атын білсеңіздер, комментке жазып кетсеңіздер. Бұны да ашып тастайық, маған вообще қажеті жоқ. Так, МК дейді, МК-ны да ашып тастайық. Так, солай, бауырлар, сөйтіңіздер. Так, мынау не зат? Алмазный купон дейді, 60 күнге, а, 60 күнге деп қой, 60 күнге дейін ашып тастау керек бұны. Бір ғана купон болу керек, қателеспесем. Так, мына жерде рюкзак түсірдік, сол рюкзакты қарап кетейік. Бұйырса, видеоны жалғастыратын боламыз. Так, кешіріңіздер. Так, мына сумка қалай, сіздерге ұнады ма, білмеймін енді. Арасына қыстырып жіберген сияқты 150 алмазға. Мынау вообще келмейді, недостойно. Так, көрейік, бұл жерде не түсіріп едік? Кешіріңіздер. Бұл жерде, міне, сковородканы түсірдік. Топ қой да, бауырлар, ұнады, барлықтарыңа да ұнады деген ойдамын. Қара, ортасында айдаһар ма, бірдеңенің суреті бар екен. Жалпы өзіме қатты ұнады, бауырлар. Так, мына осы сковородкалардың арасында ең топ сковородка осы деп ойлаймын, достар. Солай. Так, бұл жерде 150, 150, 300, 450 алмазымыз кетеді екен примерно да, иә, 450 кетеді екен. Ашып тастайық енді мына жерде. Так, не түседі? Ойбой, алмазный купон екеуі, екі штук түсті. Так, бұл жерде енді екі алынбаған зат қалды, дәл соны алатын боламыз. Міне, лутбоксымызды алдық. Лутбокс қатты ұнады маған, красавица. Білмеймін, осы лутбоксты көптен бері басым кетіп жүреді, мына арабтың ютуберлерінен қарап. Міне, стенканы да алып алдық. Солай, бауырлар. Так, қазір қарап кетейік, сіздерге де көрсетіп кетейін. Осы түсірмегендер болса, түсіріп алсаңыздар болады. Менде примерно сол 1000, 1100 алмаздай кетті. 1100 алмазға полный барлық мына весь комплект осы драконның барлығын түсіріп алуға болады екен. Жаңағы вулкан лутбоксты және де жаңағы стенка мен сковородка, барлығында 1100 алмазға мен түсіріп алдым, өздеріңіз видеода көріп тамашалағандарыңыздай. Так, бұл жерде не бар еді? Ой, бұл жерде М5 бар екен. Так. Көрейік, бұл жерде маған деген стенка беру керек. Міне, стенка маған қатты ұнады, осы стенка. Міне, стенкалардың арасында осы стенка қатты ұнады маған. Сосын кешегіде мына 2-3 күндікте бір стенка болды ғой, жартысы көк па, фиолетовый ма, білмеймін, сондай, жартысы ақ. Дәл сол сумка да маған қатты ұнап еді, бірақ менде ешқандай мүмкіндік болған жоқ ол стенканы алуға. Так, міне, мынау, міне, лутбоксымыз біздің красавица да, бауырлар. Қатты ұнады маған осы, қатты ұнады. Осымен кәдімгі до конца жүретін сияқтымын, достар. Осымен барлықтарың да кәдімгі түсіріп алсаңыздар, до конца жүреді деген ойдамын. Егер де осылар ұнап жатырса, 1100 ғана донат жасап салып алып, түсіріп алуларыңызға болады. Бірақ біреуде донат жасауға ақша болады, біреуде болмайды, түсінемін, бауырлар. Так, бұйырса, барлығы да болар, барлығы да, сіздерде де, біздерде де барлығы болар, бауырлар. Так, солай, бауырлар, достар, арнама жазылып, белсенділік танытып, қолдау көрсетіп, «Адай, Адай, Адай» деп маған фанат болып отырған бауырларыма, кішкентай көрермендеріме барлықтарыңа алғыс айтамын. Бұйырса, Алла қаласа, алдымызда гильдияға набор ашылды, дәл сол туралы видео шығаратын боламын. Сол видеода барлығын сендерге түсіндіретін боламын. Бауырлар, сендермен бірге болған мен, Адай, және Алаштың баласы мен Адаймын. Сау болыңыздар.